шыны керек мынау бірінші кезекте халықтың қаржылық сауатын ояту мақсатында барынша айтам енді өзіңіз ақша жинап алыңыз банкке жоламаңыз енді шынымен де банктің пайызы бар ол жерде пайыз жүргендіктен енді дін жағынан қарайтын болсақ ол өте харам болып табылады деп бірақ енді білесіз бұл нарықтық экономика нарықтық қатынас болғандықтан бұл жерде елімізде бір емес бірнеше 30-ға жуық екінші деңгейлі банк бар оның барлығы сол арқылы күн көріп отыр біз мысалға толығымен ислам республикасы демеспіз иә сол себептен бұл жердегі кішкене қиын мәселе бірақ өзімнің оқырмандарыма да айтамын барынша банк дегеннен аулақ болыңыз жинаңыз енді әрине мынау мен көбіміз айтатын баспана мәселесі ғой баспана деген өзі нұр сұлтан қаласында 15 миллион 12 миллион тұрады дегеннің өзінде бір қолма қол ақшамен жинау өте қиын банк деп мынау өзі 17-ші ғасырдан бері келе жатыр ғой 20-шы ғасырда да елдер барды 21-ші ғасырда да барды ол мен айтпасам да ол енді біз толығымен ол үшін бәрін банкті жауып тастауымыз керек ермұрат мырза жаңағындай жоқ болды біздің елде банк болмау керек ал енді нарықтық экономиканың қатынасында ол міндетті түрде банк болады сондықтан мен енді ақыр банкке барасыз ба бір нәрсе біліп барыңызшы анау келісімшарттарды дұрыстап оқыңызшы деген сияқты оқымаймыз біз ертеңгі күні ол жерде пения дейді просрочка пайыз деген айналып келген кезде өзіміз содан қиналамыз сол осы несиенің кесірінен қаншама адам той жасап ертеңінде бір екі айдан кейін ажырасып та жатыр қаншама адам ипотекасын төлей алмай далада да қаңғып жатқан адамдар бар анау айтады ғой қазақта үйден айырылып жатқан адамдар бар қазақта бар беліне көтере алмайтын шоқпарды байлама дейді де сол сияқты мынау тағы да аяз би әліңді бір құмырсқа жолыңды біл дейді ғой сол сияқты әліне қарай адам шабу керек та былайша әліне қарай соған бару керек ал енді оған сенің шамаң жетпей ма жолаудың мүлдем қажеті жоқ ал барынша шамаң жете ме әрине күшті ғой бүйтіп 10 миллион 12 миллион жинап ешкімнен қарыз болмай мен мына үйді алғым келеді болмаса 4-5 миллион жинап мен мына көлікті алғым келеді болмаса мен жаңағындай телефонға 200 мың 300 мың жинадым деп соны ала салғым келеді да мысалға бөліп жармай сондықтан енді бұл мәселеге келген кезде кішкене қаржылық сауаттылық керек есеп қисап керек сол нәрсені енді мен айтамын өйткені мынау дінмен банкпен келген кезде бір мен де өзім бір харам адам болып шыға келемін кейбір оқырмандар үшін өйткені мені де жұлма жеп жатады да сен елдің бәрін банкке реклама жасайды мен айтамын жоқ енді сіз бармаңыз деймін де бірақ бәрібір барады ғой бізге бәрібір барғанда бірақ сол банкке барғанда бір нәрсе біліп барсын дейміз банкі бізде өзі бір ғана банк қой әл хилал банк ипотека береді мысалға ірі қалаларда нұр сұлтанда бар алматыда шымкентте бар деп жатамыз бұл банктің де жүйесін енді қараңызшы бұл жер пайыз жоқ деп айтылады бөліп төлеу деп айтылады бірақ бұл жердегі әрекет не нәрсе сіз үй сатып отырсыз мен сіздің үйіңізді сатып алайын деп отырмын и біз не істейміз банкке барамыз сөйтеді де банк үш жақты келісім арқылы сіздің үйіңізді сатып алып маған қосып сатады сонда енді мен 10 миллионның үйі шамамен бір 15 миллион 16 миллиондай болып кетеді бұл жерде ше енді жылына несіне байланысты иә сонда 6 миллиондай қосылып тұр ғой мен айтамын бұл 6 миллион қайдан келді десем мысалға ол жақтағылар енді айтады дінмен түсіндіреді бұл сауданың әрекеті дейді де сауда ол енді білесіздер сүннет сізде мысалға түркиядан қытайдан бір тауар сатып алатын болсаңыз 1000 теңгенің затын сіз халыққа бәрібір 2000-ға сатасыз жол шығыны бар деген сияқты сол сияқты бұл жерде банктің жасап отқан әрекеті қосып сату дейді бірақ енді айналып келгенде сол сіздің өзі 10 миллионға сатып отқан үйіңіз маған келгенше 15-16 миллион болып кетті ғой сондықтан бұл жерде өте кішкене қиын ол үшін біз мысалға мүмкін катар елінде мүмкін сауд арабияда тұруымыз керек шығар шынымен де пайыз деген қосып сатпау деген нәрсені көру үшін сондықтан бұл жердегі де кішкене қиын және де шарттары да қиын да ол екінің біріне бүйтіп мә деп бере салмайды да кооператив деген енді шыны керек кішкене заң әлсіз болып тұр ол бір екіншіден кооперативтерде ақшамыз заңмен қорғалмайды өйткені сіз бұл жерде ақша саласыз белгілі бір мөлшерде күтесіз 6 ай 9 ай кезегіңіз келеді ол енді 6 ай 9 ай дейтін бір кезек келе ма келмей ме тағы да бір құдай біледі де бір алла біледі көп адамдар соны тәуекелге барады шыны керек мен бүкіл қазақстан жерін аралап шықтым енді кейбір солтүстік өңірлерде ғана мастер класспен болмадым бірақ батыс шығыс оңтүстік орталықтың бәр жерінде болдым
көп адамдар түрлі-түрлі кооперативке ақшасын салып, алданып жатқан адамдар да жетерлік. Ол ақшаңыз заңмен қорғалмағандықтан ертең оны алып шығу да қиын болады. Кооперативтің иесі шетелге қашып кетсе де, онысы түксе алмай қаласыз. Бір үйсіз-күйсіз қаласыз да, сондықтан мен үнемі айтатыным, кооперативке ақша салмас бұрын, жүз оянып, жүз толғану керек адам деген. Бұл деген үлкен тәуекелге бару. Мені де біреулер кооперативтің жауы деп санайды, бірақ мен халықты ойлаймын. Халықтың шамасына қарай. Сол ертең күні бір адам қалмас. Иә, менің бір думан деген танысым әке-шешесі сол салды. Басында 600 мың салды, одан кейін 600 миллион 200 салды. Әне кезек, міне білесіз, бір жыл бұрын ол айтты, январ, яғни осы 2019-дың қаңтарында алам деді. Қаңтарды кезекті наурызға жылжытты, наурыздан жазға жылжытты. Міне қазір бүгін қараша болды, қараша айы ма, желтоқсан айы басталып жатыр, иә. Жоқ, әлі еш. Не істейді? Күтіп жүр, күтесіз, күтесіз, күтесіз. А бұл жердегі әрекетіне сіз ақша саласыз. Сіздің артыңыздан тағы адам ақша салып, бірінің ақшасын бірінің сапыратта, сонымен мә онда Ермұрат, сен тыныштала тұр, саған үй. Оны кім менен кейін Ермұраттан кейін мен тіркелмей, мен тез үй алу үшін артымнан достарымды тіркеу керек. Бұл айналып келгенде бір қаржы пирамидасы ма, бір сетевой желілік маркетинг па, соның белгілері бар. Сондықтан өте қиын мәселе бұл жерде. Енді мен осы уақытқа дейін қайырымдылықпен айналысып келемін, көрсетіп те бір қайырымдылық жасайсын, өзгелерге бір үлгі болсын, болмаса басқаларды сабақ алсын деген мақсатпен, болмаса қойшы осы қайбір қайырымдылығын барлық көрсете беремін деп айтады ғой, оң қолын көрген қайырымдылықты сол қолын көрмесін деген мақсатта да үндемей жасайтын қайырымдылықтар бар. Одан бөлек мынау Елмира Ешниязова қайырымдылық қоры бар, жетімдерге, жесірлерге үй әперетін қорымен, мысалға қателеспесем қазір бір 19-20 баспана алып тастады бір жылдың ішінде. Соның барлығын бүйтіп нетіп, сол инстаграмда пост салып, сол кісінің реквизиттерін қойып сөйтіп жүрем. Енді ол кісінікі қорда заңды түрде болғандықтан барлығы тіркеліп, ол жерде да ана жарғысында тұр ғой, жетім жесірлер деп. Менде бір отбасыны көріп қалдым, Асхат пен Гүлжахан 6-шы баласына екі қабат. Соған шыны керек инстаграмда өте жүрегім ауырды, солардың суреттерін көріп, контейнерде тұрып жатқан отбасы ғой. Соған енді бар ғой, шыдамадым да өзім реквизитімді бердім де. Айттым, халқым көмектесейік. Мынау 6-шы балаға екі қабат жаңа туған, жарайды, бұл өмірде кім қателеспейді, барлығында қателік болады. Енді ол кейбіреулер айыптады, немене бала туа береді деген сияқты. Ол оны 100 адам қазір айтқанымен іштегі баланы біз жоғалта алмаймыз. Мысалға оны жоққа шығара алмаймыз, ол бала уже дүниеге күле келе жатыр да. Соны мен айтамын да, халқым бар ниетіміз, мақсатымыз осы. Ата-анасы емес, жарайды, сол іштегі періште жылы жерде дүниеге келсе екен, жылы бір өзінің үйі, жылы бір төсегі болсыншы екен, көмектесейікші халқым деп шын жүректен бір пост салып өзім реквизитімді қойып едім. Білесіз бе, 2 сағатта 2 миллион жиналып, 24 сағатта 6 миллион 200 мың жиналды. Одан кейін де мына қазір 48 сағатта өзі жалпы мен кейін реквизитін бәрін алып тастадым, жиыны 6 миллион 400 мың ақша жиналды. Бұл деген инстаграмның үлкен бір күші, халықтың маған деген сенімділігі. Халықтың арасында өте жомарт жандар бар екен. 25 мыңнан жіберген адамдар бар, 20 мың жіберген адамдар бар. Соңғы ақшам еді деп 120 теңге жіберген адамдар да бар да, бірақ бұл жердегі ниет қой, ниет. Садақаның да білесіздер, қайырымы бар. Садақаның өзі мың еселеп қайтатын шарты бар да, былай Алла Тағаладан берілетін. Бастысы ниетте, шын ниетпен бердіңіз, ол міндетті түрде қайтады. Мен бұл жерде де мына эфирді де пайдалана отырып, өзімнің оқырмандарыма, сенімділіктеріне, шынайылықтарына өзім алғысымды білдіргім келеді. Себебі оқырмандарым бұлай көмек жасамаса, бүгінгі күнде Асхат пен Гүлжахан өзінің үйінде болмас еді, тұрмас еді. Содан кейін ақша, енді үйдің бағасы бір 5 миллион дедік қой, ақша артылып жатыр ғой. Ол отбасыға 2 сиыр, 2 бұзау мен, анау айтады ғой, қарын ашқан адамға қармақ балық берме, қармақ бер дейді. Сол сияқты біздің жасаған халықтың асарлатып жасаған әрекетіміз қармақ беруде, сол сиырын сауса да, майын жесе де, етін жесе де, өз әрекет етіп, бұзауын көбейтсе де, өз әрекет ету мақсатында. Міндетті
түрде қосымша табыс керек. Ол енді бүкіл миллионер, миллиардерлердің де өмірін оқысақ, барлығының айтатыны пассивті табыс деп айтады. Пассивті табыс дегеніміз, қарапайым тілмен айтатын болсақ, сіз жұмысқа шықпасаңыз да сізге пайда келетін табыс та, ол сіздің бір жерде ашқан шағын пирожки, самса сататын жеріңіз, нан сататын жеріңіз, торт сататын жеріңіз болуы мүмкін. Болмаса, мысалға бір үйді сіз біреуге жалға беріп қойдыңыз мүмкін, иә? Мен мысал мен айтып отырмын. Сондықтан қосымша табыс бәрібір де керек. Біздің халық арасында, ел арасында қаржылық сауатты арттыруымыз керек. Біздің бір кемшілігіміз дейін ба, біздің бір қазақтың бір минусы дейін ба, енді қазақ десек өзіміз кетеді, бірақ негізгі кемшіліктің бірі біз өз ақшамыздан гөрі біреудің ақшасын көбірек санап кетеміз, шыны керек. Сол үшін де мынау бір ұрандатып, өзгенің емес өз ақшаңа есеп бер деп, мен өзім осы жылдың басын, жылдың соңында міне дәулетті күнделік, яғни 2020 жылға арналған, жыл бойы арналған күнделікті толтыруға бағытталған дәулетті күнделік ойлап шығардым енді. Қаржылық сауаттылықты арттыруға арналған қазақ тілді тұңғыш күнделік десем де болады. Оның ішінде барлығы бар. Сізде қанша ақша қалды, қанша табысыңыз бар, шығындарыңыз, тұрақты шығындар, оның негізгі табыс, қосымша табыстарыңыз қалай, қанша ақша жинау керек. Соның барлығын адам толтырып жүретін болса, адам ойланады да, мен мысалы айлығым 50 мың теңге, 50 мың теңге ештеңе жетпей жатырнан, значит, қосымша табыс бір нәрсе істеу керек. Адам бір нәрсе істеу керек деп ойланатын болса ғана, соған сай әрекет етеді. Ал енді Абай атамыз айтады ғой, жұмысы тоқтық, қарны тоқтық аздырар адам баласын дейді. Қарнымыз тоқ болса, жұмысымыз жоқ болса, адам азғындыққа ұшырайды. Сондықтан азғындардың көбейіп жатқаны да содан. Қазір бұрынғы замандай ашаршылықтың заманы емес, бұрынғы замандай көршімізден нан бере тұрыңызшы, май бере тұрыңызшы, қант бере тұрыңыз дейтіндей заман емес те, қазір бізде бәрі бар. Анау бәрі бар болған сайын адамның да пейілі де өзгеріп барады. Бұрын қазір мынау нанды таңдайтын жағдайға жеттік. Дүкенге барамыз да, маған бірінші сорт, екінші сорт керек емес, қара нан емес, ақ нан болмаса жұмсақ нан, қатты нан деп. Бұның барлығы білесіз бе? Қоғамның баршылығы да. Бірақ қоғам бар болған сайын есептің жүгі жеңілдеген сайын жатаған келеді дейді ғой. Сол сияқты біздің де жүгіміз жеңілдеген сайын бізде жатаған боп халықтың өзі бір психологиялық әлсіз топтар боп қалыптасып жатырмыз. Сол себептен мен үнемі айтатыным, адам байығысы келе ме, еңбекпен ғана байиды. Қазір шыны керек заманда психологтарда, нумерологтарда бір анау тек танушылар деп бірдеңенің неше түрлі нәрсені айтатын көбейіп кетті де. Сен өзіңді бай сезінетін болсаң, сол сөзді 100 рет қайталасаң, болмаса портмонена бір сәттілік әкпелетін санын салып қой дейтін адамдар бар да, ол ешқандай сәттілік емес. Сізге бәрін беретін бір Алла Тағала, бірақ Алла Тағала кімге береді? Еңбек еткен, қарекет еткен адамға береді. Қазақта жақсы бір сөз бар. Алтынды кеннен ізде дейді, бақытты терден ізде дейді. Сіз бақытты болғыңыз келе ма? Терлеуіміз керек. Тер немен келеді? Еңбек етумен келеді. Маңдай термен келеді нәрсе, әрине.